Қоспа дайындап көрсетеміз. Біріншіден бізге Талқан, қатыр, талқан, май, иә? Біз алдымен не істейміз? Бәрін қосып аламыз, иә? Араластырамыз. Және ең соңынан майымызды қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Міне, біздің дайындаған ұлттық тағамымыз жент қоспа дайын болды. Әркім өз қалауымен әртүрлі пішімде жасауға болады. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар.